Сәлем достар, бүгінгі менің бейнебаянымда осындай әдемі күннің батуы тематикасында жасалған макияжды көрсетемін. Бәрі өте жеңіл, өте қызықты және өте сондай көктемгі макияж. Сондықтан сіздерге ұнайды деп үміттенемін. Ал көріп болған соң міндетті түрде лайк басып, достарыммен бөлісіп, каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Бәріне рахмет. Ал ендеше кеттік, бастаймыз. Бұл макияжды көзден бастаймыз. Бастамас бұрын қабаққа праймерді жағамыз. Бұл праймер біздің осы бояуларымызға жақсы тұруға және қанықтылығын көрсетуге көмек береді. Кішкене ғана мөлшерін қабаққа әдемілеп, қатты баспай жағып шығамыз. Келесі жаңағы праймердің үстінен бет терісінің түсін тегістеу үшін консилерді жағып шығамыз. Келесі The One брендінің сұйық күңгірт бояуын жағып шығамыз. Ол бізге, яғни біздің бояуларымыздың жақсы тегістелуіне көмектеседі. Және оның көріп тұрсаңыздар, қанықтылығы өте мықты. Келесі Douglas Cosmetics палеткасының шапталы түсін алып, Oriflame'нан E01 кисточкасын пайдалана отыра, осы бояуды өте нәзік қылып, қабағымыздың сүйегіне және яғни межелеріне жағып шығамыз. Және осылай әдемілеп тегістейміз. Estrada брендінен сұйық жылтыр бояуды алып, негіз ретінде көзіміздің, яғни қабағымыздың ішкі бұрышына әдемілеп жағамыз. Сосын оның үстіне құрғақ Douglas палеткасынан құрғақ түсті алып, осы сұйық негізді нақтылап шығамыз. Және қабағымыздың сыртқы бұрышына жаңағы шапталы түсті қанықтыра қылып, көздің сыртқы бұрышын бояймыз. Келесі көзіміздің сыртқы бұрышын біраз көтеру үшін осы қара түстерді араластыра отырып, тек осы сыртқы бұрышына ғана мына үш бұрыш тәріздес қылып жағып шығамыз. Саңыздар әдемілеп, ол өте нәзік болу керек және кірпік бойымен ақырындап көтеріп тұру керек. Келесі On Color брендінен қоңыр түсті алып, кірпіктің бойымен жаңағы салған сызығымызды нақтылап, қанықтырақ қылып жасаймыз. Біздің макияжы бітті, енді беттікіне кірісеміз. Бұл үшін зима кремін қолданамын. Ол қазіргі қыс мезгіліне өте жақсы бетті тегістейді және жұмсақ қылады. Келесі беттің тесіктерін және бүкіл жаңағы жамандықтарын жасыру үшін праймерді қолданамын Avage. Бұл күн бойына менің бетімнің майлығын көрсетпей тұрады. Келесі минералды тональный кремін жағамын. Ол Jordani Gold және Absolute Comfort екеуінің түсін қосқанда менің бетімнің терісіне ұқсас түсті алып, сосын оны жағамын осы кисточкамен. Бұл көп емес, уайымдамаңыздар, бұл дұрыс. Осының барлығын қазір Beauty Blenderмен өте жұқа қабат қылып жағамыз. Келесі көз асты айналасын ағарту үшін консилерді қайта қолданамын және оны осындай үш бұрыш күйінде жағып, бірнеше минутқа қалдырамын. Сосын мына кисточкамен ақырындап жаямын. Келесі Eveline'нан ұсатылған пудрамды алып, жаңағы консилердің үстінен басып шығамын, оны нақтылау үшін. Келесі Faberlic'тан Glam Glow палеткасын алып контурингті жасаймын. Кейін егімді шабдалы түсті румянаны қолдана отырып, күліп, осы әдемі щечки дейді ғой, сондай румянец жасаймын. Келесі осы палеткадан хайлайтерді алып, оны егімнің үстіне жаңағы выпуклые части дейді, шығып тұрған жерлерін осылай ақырындап жарқыратамын.
Беттің макияжым біткен соң енді тушты жағамын. Туш менде Giordani Gold 5 в 1, яғни барлығы біреуде. Осы кисточкамен дұрыстап кірпігімді түбінен шетіне дейін барлығын жақсылап бояймын. Енді келесі ол ернімнің контурларын Davis Cosmetics'тан карандашпен әдемілеп бояймын. Карандашты таңдаған кезде оның да түсі жылы шабдалы түс болу керек. Сосын үстінен осы блескті жағамын. Ал мінеки достар, бітірдік. Біздің макияжымыз дайын. Осындай күшті макияж болып шықты. Маған өте ұнап тұр. Әрине камера барлығын көрсетпейді, бірақ шын өмірде бұл өте әдемі, өте сондай нәзік макияж болып шықты. Сондықтан барлығыңа осы макияжды қайталауға ұсыныс беремін. Міндетті түрде қайталап көрің. Сіздерге ұнайды деп үміттенемін тағы да. Сондықтан сау болыңдар. Барлығыңа жақсы күн тілеймін.